қайырлы кеш, қадірменді көрермен. Ұлттық арна эфирінде басты ақпарат. Студияда Данияр Меңілбеков. Тағы бір шенеунік ұсталды. Дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің комитет төрағасының орынбасары пара алу үстінде қолға түсті. Темір жол қызыл судың астында қалды. Тасқын кесірінен біраз пойыздың бағыты өзгерді. Жоспарлы тексерілу болған, онда ондай судың көбеюі болған жоқ. Мына судың бәрі жол бойының басына келген сулардың бәрі қазақша айтқанда жылғалардан келген сулар. Мүмкіндікте шек жоқ. Ағзасына ұстырған 6 отандасымыз Испанияда өтетін трансплантант ойындарына аттанбақ. Экспода Димаш Лара Фабиан мен ән шырқайды. Мәдениет министрі халықаралық көрменің жоспарын жария етті. Бүкіл шетелдікі Ласкала болсын, басқа музей болсын, барлығы тек қана спонсорлардың ақшасына. Бүгін Дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің азаматтық қоғам жөніндегі комитеті төрағасының орынбасары Бауыржан Мусин парамен ұсталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы баспасөз қызметінің ресми мәліметіне сәйкес, ол мемлекеттік сатып алуға қатысушылардың кейбірінің мүддесін қолпаштап, жүйелі негізде пара алып отырған. Бауыржан Мусин бүгін кәсіпкерден параның кезекті 400 мың теңге сомасындағы бөлігін алу үстінде қолға түсті. Жалпы ол 1,4 миллион теңге көлемінде пара алды деген күдік бар. Қазір ол Астана қалалық ішкі істер департаментінің уақытша ұстау оқшаулағышына қамалды. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Жемқорлықпен күресте жазаның бұлтартпастығы және заңның үстемдігі қамтамасыз етілуі тиіс. Мәселен, былтыр 200-ден астам шенеунік мемлекетке 13,6 миллиард теңге көлемінде залал келтірген. Оның 5,3 миллиард теңгесі өтелді. Жалпы 2016 жылы республикалық деңгейдегі 18, облыстық деңгейдегі 59, қалалық және аудандық деңгейдегі 134 басшы қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Бұл туралы Ақордада мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықованың төрағалығымен өткен комиссия отырысында белгілі болды. Жиында сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияда жоспарланған 64 шараның 95% орындалған айтылды. Жоба биыл толықтай іске аспақ. Отырыстың қорытындысы бойынша мемлекеттік хатшы стратегияны жүйелі түрде дамытуды тапсырды. Бүгін таңертең Қазсат 2 жер серігімен байланыс үзілді. Таңғы сағат 8-ден 22 минут өткенде болған штаттан тыш жағдай салдарынан жер серіктен толқын қабылдайтын 13 байланыс және телехабар операторларының жұмысы тоқтаған еді. Қазақстандық Ақкөл ғарыштық байланыс орталығының қызметкерлері және бас мердігер Хрунчев атындағы Ресей мемлекеттік ғарыштық ғылыми өндірістік орталығының өкілдері бірлесіп ақаудың себебін тұсауы тапты. Қазіргі уақытта жер серік қалыпты жағдайда жұмыс істеп тұр. Қазсат 2 аппаратын біз жоғалтқан жоқпыз. Біз әрқашанда ол аппаратта байланыста болдық. Керек командаларды сол республикалық ғарыштық байланыс орталығының мамандары беріп тұрды. Тек штаттан тыс жағдай орын алды. Қазірде бәрі қалпына жұмыс келді. Еліміздің бірқатар өңірінде жауған қар аралас жаңбыр көпшілікті әбігерге салып жатыр. Ақмола облысының тас жолында 11 көлік соқтығысып, бірнеше жолаушы зардап шекті. Ал Павлодарда тас жол тұрмақ темір жолдардың өздері тасқын судан сыр бере бастады. Синоптиктердің болжамынша ауа райы алдағы күндерде осындай құбылмалы болады. Ақмола облысы, Аршалы ауданы. Тас жолда біріне-бірі соғысып қираған көліктер. 11 машина. Апат салдарынан 6 адам зардап шегіп, барлығы шұғыл ауруханаға жеткізілді. Ал облыстың Атбасар ауданында тағы 2 адам жолда қалып үсік шалды. Діттеген жерлеріне жете алмаған ерлі-зайыпты екеудің мүрдесін құтқарушылар жол бойынан тапқан. Қайтыс болғандардың осы ауданның тұрғындары екендігі анықталды. 1966 және 1968 жылы туған. Мүрделер мәйітханаға жеткізіліп, қажетті сараптамалар тағайындалды. Табиғаттың тосын мінезіне тас жол ғана емес, темір жолдар да төтеп бере алмады. Павлодар облысында су Дегелен, Курчатов, Белогория темір жолын шайып кетті. Тұтас аумақ қызыл судың астында қалды. Салдарынан бірнеше облыспен байланыстыратын бірнеше пойыз бағытын өзгертті. Ал жол жүру уақыты кемінде 16 сағатқа дейін ұзарып отыр. Қазір апатты аймақтарда қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Елді мекендерге әзірге қауіп жоқ.
жолдың бойын қарап жүретін путеистер және жолдың бойында жүретін машинист пен помощник локомотивный бригадалар. Солардың айтуына байланысты диспетчерге команда беріп, диспетчер алдартында келе жатқан пойыздардың бәрін тоқтартып, уақытында тоқтап, шыққандай жолға әсер келтірмей, адам мен және жүктің бәрі аман есен болып тұр. Тағы төрт өңірдегі темір жолдарды тасқын су шайып кетуі ықтимал. Олар Ақмола, Қарағанды, Шығыс және Солтүстік Қазақстан облысы. Ал синоптиктер алдағы күндері ауа райы жылынбайды деп отыр. Тіпті кей өңірлерде түнде 18 градусқа дейін аяз болуы ықтимал. Ресейдің еуропалық территориясынан келе жатқан антициклон республикамыздың сенбі күні батыс және де жексенбі күні солтүстік, орталық және шығыс аумақтарына әсер етеді. Бұл жақтарда жауын шашын тоқтайды және де температуралар төмендейді. Түнгі сағатта -8-ден -18 градус аязға дейін жетеді. Апат айтып келмейді, оның үстіне көктем құбылмалы мінезді мезгіл. Сол себептен қамданбай қапы қалмаңыз. Мамандардың кеңесі осы. Асима Нұрбайқызы, Ермек Елберген, Болат Аманбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақстан тұңғыш рет Қытай нарығына бидай кебегін экспортқа шығарады. Ол үшін Қорғас арнайы экономикалық аймағында Қазақ-Қытай бірлескен кәсіпорны құрылды. Биыл көрші елдің нарығына 60 мың тонна кебек жеткізіледі деп жоспарланып отыр. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі Асқар Мырзахметов бастаған қазақстандық делегациямен Қытай Халық Республикасының сапаны қадағалау инспекция және карантин жөніндегі бас басқармасының төрағасы Чжи Шупинмен кездесу барысында белгілі болды. Асқар Мырзахметов елге инвестиция тарту мақсатында қытайлық кәсіпкерлермен де жүздесті. Бірлескен жобаларды жүзеге асыру үшін екі келісім шартқа қол қойылды. Екі ортада осы уақытқа дейін сауданың дамымай жатқаны, біздің жаңа стандарттардың бірін-біріне сәйкес келмей жатқандығы болып жатыр. Осы төңірегінде үлкен әңгімелер көтеріліп, түсінушілік табылды. Әмбе мына жағы Қытай жағынан біраз әріптестеріміздің, одан кейін жағына бизнес қауымдастығымен екі ортада бір үлкен келісімдер жасалынып жатыр. Қазақстан ұлттық телеарнасының ұйымдастыруымен облыс әкімдері тұрғындармен тікелей байланысқа шыға бастады. Батыс Қазақстан облысының әкімі Алтай Көлгінов алғашқы болып Қазақстан Орал телеарнасының эфир арқылы халықтың сұрақтарына жауап берді. Әкім сағаты хабарына Шалғайдағы елді мекендерден қоңырау шалған тұрғындарды әріптестеріміз желіге қосты. Екі сағатқа созылған тікелей эфир барысында облыс әкімі 30 сұраққа жауап берді. Өңірден Ардақ Мұратқызы баяндайды. Тікелей эфир арқылы әкімге сауал қойғысы келгендер көп болды. Сұрақтардың дені жеке бастың мәселесінен гөрі қоғамды толғандырған жайттарды қамтыды. Ауызсу, айналаны абаттандыру, қоғамдық көлік проблемасы мен тарифтің қымбаттауы сынды әлеуметтік түйткілдер талқыланды. Әсіресе өңірдегі өткір тұрған мәселе жол қатынасы. Оны әкімдер жасамады. Ал сауыл түгілі облыс орталығындағы жолдардың 49% жарамсыз күйде. Былтыр 23 миллиард 500 миллион бөлінген болса, 292 шақырым. Биыл 460 шақырым жолды жасау көздеп отырмыз. Оған 36 миллиард. Орал қаласының ішінде біз 67 көшені жасайтын боламыз. Қол орталыққа 150-ден астам сұрақ түсті. Қазақстан Орал сайты мен арнаның әлеуметтік желілердегі парақшаларына ұсыныс пікірлерден бөлек 40-қа жуық сауал қойылды. 200 сұрақтың бәріне эфирде жауап беру мүмкін емес. Сондықтан тұрғындар сауалы облыс әкімінің аппаратына жолданып, кейін тиісті жауап беріледі. 2400 лирі деген жер очередьте сұрадым. Сол бойынша білейін деп жерді деген қай уақытта беретінін. Кезек тегі берілетін мәселе нұрлы жер бағдарламасының аясында шешілетін болады. Биыл аудандарда біз 3252 жер учаскесін береміз, инженерлік жерлер тартылған. Ал Орал қаласында біз 200 гектар жерді біз шаруа қожалығынан кері қайтарып алдық. Сол жерге біз жаңа инженерлік жерлерді өткізіп, қанша жер телімі екен сосын айтамыз біз. Үй салып. Тікелей эфир 1 сағат 50 минутқа созылды. Осы уақыт аралығында ұлттық арнаның билік пен бұқараны байланыстырған бірегей жобасы халықтың көкейінде жүрген мәселелердің оң шешімін табуына ықпал етті. Ардақ Мұратқызы, Нұржан Ғимранов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысынан. Каспий теңізі біздің елдерімізді бөлмейді, керісінше біріктіреді. Қазақстан президентінің Бакуге ресми сапары қарсаңында Парасат жүйелі зерттеулер институты ұйымдастырған бейне конференция кезінде осындай ой айтылды. Желге Әзербайжан президенті жанындағы стратегиялық зерттеулер институтының сарапшылары қосылды.
түбі бір түркітектес екі елді ежелден достық пейіл байланыстырады. Екі мемлекет арасындағы сауда экономикалық, мәдени-гуманитарлық қарым-қатынас берік. Қазақстанда Әзербайжанның капиталы бар 700 кәсіпорын тіркелген. Олардың дені мұнай-газ, ауыл шаруашылығы саласында жұмыс істеуде. Әзербайжандық сарапшылар Қазақ президентінің бұл жолғы сапары бауырлас елдер арасын бұрынғыдан да жақындата түсеріне сенім білдірді. Бүгінгі біздің әзербайжандық әріптестермен өткізген онлайн форматындағы талқылауымыз аясында біз Қазақстан-Әзербайжан қарым-қатынастары жақын арада қалай дамымақ, қандай өзекті мәселелер талқыланбақ және де екі ел арасындағы экономикалық байланыстардың әрі қарай қай бағытта үдей түсуі аясында талқылаулар жүргізген болатынбыз. Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы дипломатиялық байланыс 1992 жылы орнады. Мемлекеттер арасындағы достық қатынасқа екі ел басшыларының кездесулері оң ықпал етті. Қазақстан Әзербайжан арқылы Түркияға тауар тасымалдауға мүдделі, ал Әзербайжан қазақ елі арқылы Қытаймен сауда жасауды қалайды. Екі ел арасындағы сауда-саттық жыл санап артып келеді. Мәселен, 2016 жылы Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы сауда айналымы 2015 жылмен салыстырғанда 6,4% өскен. Қазір екі елдің бірлескен 800-ге жуық кәсіпорны бар. Олардың дені мұнай-газ, ауыл шаруашылығы, туризм, ғарыш салаларында жұмыс істейді. Қарағандыда G-Global 21-ші ғасыр әлематты алғашқы өңірлік форум өтті. Ауқымды шараға жиналғандар Қазақтың мәдениеті мен дәстүрінің, қолөнер шеберлерінің шығармашылық жұмыстарының көрмесін тамашалады. Сондай-ақ облыстың жасыл инновация тақырыбындағы және Экспо 2017 көрмесіне жолдамалған жобалары жұртшылықтың назарына ұсынылды. Жалпы форумның мақсаты халықаралық жобаны ілгерілету, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың G-Global 21-ші ғасыр әлемі кітабының мазмұнын түсіндіру, Экспо 2017 көрмесінің және жасыл көпір бағдарламасының маңызын халыққа насихаттау. Осындай алаңдар арқылы көрсеткіміз келіп отыр. Жасыл экономиканың Қазақстанда болашағы зор екенін және де Экспо-да осындай жетістіктерді көрсетуге Қазақстанның өзінің де үлесі бар, өзінің де мүмкіншіліктері бар. Және де елбасымыз айтқандай, сол Экспо-ға келетін шет елден келетін үздік тәжірибелерді өте бізге маңызды, өйткені біздің ары қарай ілгеріп алып кетуге мүмкіншілігіміз бар. Қазақ әскерлері лаңкестерге қарсы тұрды. Бүгін Жамбыл облысындағы Матыбұлақ әскери полигонында оңтүстік өңірлік қолбасшылығы бөлімдердің сарбаздары қарулы топқа төтеп берді. Оқу-жаттығу кезінде шекараны бұзып өткен содырларға тосқауыл қойылып, арнайы тәсілдер іске асырылды. Шара 10 күннен бері өтіп жатыр. Осы уақыт аралығында жаттығуға 4000-нан аса әскери қызметші, 600 техника, 2000-нан астам атыс қаруы және 12 ұшақ пен тікұшақ қолданылды. Ал әскери қимылдардың соңғы шешуші кезеңінде олар танк каруселі әдісі мен туннель жерасты ұрысын жүргізіп, артиллерияларды пайдаланды. Себебі Сирия, Ирак, Ауғанстандағы әскери қақтығыстарда бұл тактикалық тәсілдер өзінің тиімділігін дәлелдеген. Бұл жерде танк экипаждарының өте қиын тәсілдері фланговый огонь деп аталады. Ол бұрынғы тәсілдерінде егер орында қойып қосылса, бұл жаңа көріп отырсыздар, ол жүре ату тәсілін қолданып жатыр. Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің 25 жылдығына орай 7 мамырда әскери шеру өткізілмек. Осыған байланысты бүгін шараға қатысатын әскери теңіз күштері елордаға жетті. Оларды әскери қызметшілер оркестрі салтанатты түрде күтіп алды. Ақтау қаласынан келген 70 қызметкер салтанатты шараға бір ай бойы дайындалады. 3 парадқа өткізіп 4-ші парадқа келіп отырмыз. Биылғы үлкен, өте үлкен бір парад болайын деп тұр. Осы парадқа біз үлкен дайындық үшін бір ай бұрын келдік. Азамат елге аман сау қайт. Астанадағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары Сеулде емделіп жатқан Азамат Садықовқа осындай тілектерін жеткізді. 16 жастағы бозбала ауыр дертпен оңтүстік Кореяға жақында жеткізілген. Онда Азаматқа алғашқы химиялық терапия жасалды. Жанында жүрген анасы Сеулден байланысқа шығып, баласының жағдайын жайлы айтып берді. Міне осындай секілді роботтарды Азамат екеуміз дайындаймыз. Осындай роботтар әртүрлі функцияларды жасай алады. Сыныптасы досы әрі робот дайындау үйірмесіндегі серігі жайлы Даниярдың айтары таусылмайды. Азамат екеуінің ортақ жемістері де жеңістері де аз емес. Жергілікті олимпиадалар мен жарыстарда Азамат жүлделі орынға ие болған. Бұл оның таланты мен талабының арқасы дейді досы. Жұмысын тиянақты жасайды. Сол себептен мен
онымен бірге жұмыс істегенде оған сенім арта аламын. Бір-бірімізге көмектесіп, осы барлық роботты құрастыру мен программа дайындауды бірге жасаймыз. Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші сынып оқушысы Азамат Садықовтың оқудағы үлгерімін де ұстаздары беске бағалап отыр. Мінезінде де мін жоқ дейді мұғалімдері. Қандай істі тапсырсаң да тиянақты орындайды. Тағы бір қасиеті, егер өзіне бір белгілі бір тапсырмалар берілетін болса, бір түсінбейтін жағдайлар болса, келіп сұрап, өзінің Азаматтың аты жаман ауруға шалдығуы көптің көңілін түсіргені сөзсіз. Өткен жылдың қараша айында жүрек ауыратын айтып шағымданған. Кейін буындары мен бас ауруы қосылған. Оң аяғы ақсай бастаған кезде дәрігерлер оған омыртқаның қисаюы деген диагноз қойып, дәрумендермен система алғыздырады. Алайда емнің шипасы болмай азаматтың халі нашарлай түседі. Ақпанның аяғына қарай ми ісігі екені анықталысымен шұғыл басына операция жасалады. Өкінішке қарай операциядан кейін жасөспірім есін жия алмай бір апта жансақтау бөлімінде жатты. Қазір азамат анасымен бірге Сеулде. Жағдайын білу үшін біз байланысқа шықтық. Қазір алғашқы химиотерапиясын алды. Қазақстанда диагнозы медуллобластома тағы да анықталды. Әрғарата осы қатерлі ісікке қарсы 6 курс химиотерапия деңгейін сәулелік терапия қажет екені анықталып жатыр. Ауыр дертпен арпалысып жүрген азаматтың бұл сыннан да сүрінбей өтетіне ана жүрегі сенеді. Тек ем-домға ақшаның жоқтығы алаңдатып отыр. Қайырымды жандар қолдан келер көмегін аяп жатқан жоқ. Әсіресе азамат оқитын мектеп белсенділік танытқан. Оқушылар мен мұғалімдер 3 миллион теңгеден артық қаржы жинап беріпті. Біз оның осындай жағдайға кенелгенін білгенде, бүкіл мектеппен жиналып, 2 жәрмеңке өткіздік. Осы біздің бірінші қабатта оған волонтерларымыз тағам әкеліп, қолдан әшекей бұйым жасап, әкеліп саттық. Бүкіл мектеппен осылай қаржылай көмектескіміз келді. Мектеп жинаған қаржы азаматты Сеулге жеткізуге кеткен. Енді жаман ауруды жою үшін химиотерапияға 25 мың, сәуле терапиясына 50 мың, гемоэтикалық жасушалар трансплантациясы үшін 100 мың доллардай қажет екен. Қиындыққа тап болған отбасы сізбен біздің қаржылай рухани қолдауымызға мұқтаж. Сондықтан азаматтың аман қайтып, болашақта еліміздің мақтан тұтарлық азаматы болуын тілейік. Альбина Шырым, Қанат Жұмабеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Заманауи 3D принтерлер енді еліміздің құрылыс саласында ғана емес, медицинада да қолданыла бастайды. Қазақстандық мамандар қазіргі заманғы құрылғының арқасында мұрын, құлақ, таңдай секілді дене мүшелерінің көшірмелері мен түрлі протездерді басып шығаруға дайын. Десе де қолды барды ұқсатуға кедергілер әлі де азаймай отыр. Егер осы түйінді мәселелер шешімін тапса, жасанды имплантқа мұқтаж азаматтарға көмегін тигізбек. Жақсылықтың жасы 11-де. 3 жасында лейкозға шалдыққан баланың бет сүйегі тұтастай шіріп кеткен. Бүгінге дейін 17 операцияны өткерді. Дәрігерлер баланың жауырын сүйегін алып, жақсы алып берді. Қабырғасынан кеңсірік қуысын жасады. Енді баланың тіні таңдай мен мұрынға жетпей тұр. Мұрны бітеліп қала береді, мысалы, перегородкасы болмаса да, анам бәрі ашық болса да, мұрны бітеліп қала береді. Далаға шықса вообще демала алмайды, мысалы да. Тамақ қатты тамақ іше алмайды. Потому бәрі істеу керек қой. Дәрігерлер баланың бет пішінін қалыпқа келтірудің бір ғана жолы бар екенін айтады. Бұл мүшелерді тек жасанды имплант қана алмастыра алады. 3D принтерде басылып шығарылатын құлақ, ерін, мұрын секілді импланттар мен түрлі протездер қазір әлем медицинасында кеңінен қолданылады. Ондай принтерлер біздің елде де бар. 3D моделлерім деген бар, ал бірақ жаңағы имплант жасау үшін ауыз қуысының ішінде не болмаса жағының жаңағы буын дисплазия болған жеріне имплант жасау үшін ол биологиялық кесілген ондай материалдар бізде елімізде жоқ. Яғни адам мүшесін басып шығуға арналған биоматериалдарды тек шетелден тапсырыспен алуға болады. Бағасы арзан емес. Сондықтан біздің мамандар әзірге қолда бар материалдардан тек тіс протездерін басып шығарумен шектеліп отыр. 3D өлшемдегі принтерлердің жұмыс істеу процесі өте қарапайым. Алдымен оператор науқасқа қажетті импланттың көлемін, пішінін айнытпай компьютерге енгізіп алады. Ал одан кейін оны мына тұрған принтерге жібереді. Бұл принтердің кәдімгі принтерлерден ешқандай айырмашылығы жоқ, тек қана мұнда қағаздың орнына арнайы сұйықтық құйылады. Ал одан кейінгі жұмыстың барлығын мына тұрған бір тетік арқылы басқаруға болады. Мен
көбіне санаулы минуттарда стоматология саласында кеңінен қолданылып жүрген мынандай тіс импланты басылып шықты. Любой тип работ можно это все создавать на 3D-принтере. 3D-принтердің көмегімен кез келген затты басып шығаруға дайынбыз. Әрине материал болса. Біз қазір шетелдік әріптестерімізбен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Жыл соңына дейін биоматериалдар алдырып, сынақтан өткізіп көрмекпіз. Жасанды мұрынға мұқтаж жақсылықтың тағдыры енді осы биоматериалға байлаулы. Мұндай қымбат операцияны қазір тек шетелдік дәрігерлер ғана жасай алады. Ал оны мүгедек ата-анасының қалтасы көтермейді. Шынар Асанқызы, Азамат Кәкенов, Раслан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы. Күш білекте ме, жүректе ме? Жүрегімен бүйрегі ауысқан 6 отандасымыз әлемдік спорт сайысына қатысады. Трансплантант ойындары алдағы жазда Испанияда өтеді. Ағзасын алмастырғандардың халықаралық спорт федерациясы мұндай сайысты 21-ші рет өткізгелі отыр. Алайда посткеңестік елдер ішінде тек Қазақстан құрамасы ғана бұл шараға алғаш рет қатыспақшы. Жәнібек Оспанов бастаған біздің құрама үстел теннисі, боулинг, суда жүзу секілді спорт түрлерінен сайысқа түседі. Әлемдік трансплантант ойындары медицина мен спортты қатар қамтитын ірі халықаралық шара. Қысқы және жазғы спорт түрлерінен 2 жылда бір рет өтеді. 21-ші рет өтетін сайысқа Қазақстан алғаш рет қатыспақ. Жәнібек Оспанов көпшілікке кеңінен таныс, қарапайым қазақстандық. Тек кеудесіндегі жүрегі ғана өзгенікі. Жүрегі ауыстырып 5 жыл бұрын жасалды. Қазір денсаулығы жақсы. Спортты серік еткен. Әлемдік сайысқа қызу дайындалуда. Қолы қалт етсе күндіз кабинетте, кешке спорт залында жаттығады. Біз барғалы отырған халықаралық сайыс спорттан гөрі донорлық мәселесін насихаттауға арналған. Яғни адамдар ағзасын алмастырғаннан кейінде салауатты өмір сүре алатынын көрсету. Мен үстел теннисі, жүзу және боулинг секілді спорт түрлерінен қатысам. Қазір ұлттық құрама мүшелерінің екеуі Астанада, үшеуі Алматыда. Тағы бір мүшесі Оралда. Олар дәрігерлердің бақылауымен жаттығады. Мен боулингтен барам. Боулинг спорт түрінен 2015 жылы 1 маусым айында жүрек алмастыру операциясы жасалды. Оған дейін механикалық сол жақ қарымшамен жүрдім 3,5 жыл. Жүрек күтіп. Ал Ержан мен Апресхан Алматыда тұрады. Екеуде бүйрек ауыстыру операциясын жасатқан Испанияға баратын ұлттық құрама мүшелері. Қазір тек Алматы қаласында бүйрегін ауыстырған 235 адам бар. Қазір кезде спорттық дайындығымыз өте жақсы. Арасында жаңағы өзіміздің нефролог дәрігерлерге қаралып, солардан консультация алып, өзіміздің жағдайымыз жаңағы анықтап отырамыз. Осылайша ағзасын ауыстырған 6 отандасымыз спорт арқылы медициналық мүмкіндіктерімізді әлемге паш етпек. Айта кету керек, осы айда елімізде 50-ші жүрек трансплантациясы жасалды. Дулат Абибулаев, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Экспо 2017 көрмесінде Димаш Құдайбергеновтың жеке концерті өтеді. Онда жас талант әйгілі әнші Лара Фабианмен бірге ән шырқайды. Экспо көрмесінде өтетін осы және өзгеде шаралар жайлы бүгін еліміздің мәдениет және спорт министрі мәлімдеді. Арыстанбек Мұхамедиұлының айтуынша, Қазанат ипподромында этно ауыл кешені орналасады. Қыркүйек айының басында Ласкала театры бірнеше танымал туынды орындайды. Дирижер ретінде Зубин Мета өнер көрсетеді. Сондай-ақ Эрмитаж қорының көрмесі де ұйымдастырылады. Бұдан бөлек Ислам өнері музейі жинағынан Сұлтан Бейбарыс және оның дәуіратты көрме өтеді. Ал тамыз айында Түрк Вижн эстрадалық әндер конкурсы жоспарланып отыр. Спорттық шараларда аз емес. Мәселен, кәсіпқой боксшымыз Қанат Исламның қатысуымен жекпе-жек ұйымдастырылмақ. Айта кетейік, экспо көрмесіндегі мәдени және спорт шараларының барлығына мемлекет тарапынан 9 миллиард теңге бөлінген. Оның 90% шетелдік емес, республикалық ұжымдардың шығындарына жұмсалады. Бүкіл шетелдік Ласкала болсын, басқа музей болсын, басқа да ұжымдар жаңағы Новосибирский театр, барлығы тек қана спонсорлардың ақшасына. Балалар үйлеріндегі тәрбиеленушілердің саны жыл сайын 1000-ға жуық балаға азайып келеді. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Сәйкесінше Қазақстандағы балалар үйлері де қысқаруда. Дегенмен өкінішті жағдайлар да бар. Мәселен, асырап алынған балғындардың біразын қайтадан балалар үйлеріне әкеліп тастайды екен. Себеп қандай? Тілшіміз анықтап көрді.
Бала бұйымда ойыншықта емес, бірақ бүгінгі атана солай есептейтін сияқты, өйткені әуелі асырап алып, одан соң бас тартып жатқандар көбейген. 2014-2015 году 2014-2015 жылдары 16-20% балаларды қайтарып беру оқиғасы болған. Бұл шамамен жылына 200 баланы қайта балалар үйіне әкелген деген сөз. Себебі көбі 3 жасқа дейінгі балаларды асырап алғысы келеді. Ал одан үлкендердің отбасын табуға мүмкіндігі тым аз. Сәйкесінше амалсыз ересектеу баланы қамқорлыққа алғандардың кейін қалауы өзгеріп, баланы кері қайтаруда. Бұл олқылықты оңтайлату үшін арнайы орталықтар құрылып жатыр. Әзірге Астана мен Алматыда ғана бар. Орталық ата-ана мен балаларды қоспас бұрын жан-жақты дайындайды. Осы пилоттық проектіні басқа бала үйлерінің қасында енгізу бойынша жұмыс жасалып отыр. Және бұны заңды түрде бекіту жөнінде қазір білім беру және ғылым министрлігінің жұмыс жасалып отыр. Осындай орталықтар оң нәтиже көрсетсе, алдағы 5 жылдың ішінде елімізде балалар үйі болмайды. Білім және ғылым министрлігі осындай болжам жасап отыр. Азамат Нұғманов, Мақсат Тастанбеков, Қазақстан ұлттық арнасы. 11 бағыт бойынша 42 жоба мемлекеттің қаржылай қолдауына ие болды. Грант алған үкіметтік емес ұйымдар әлеуметтік жобаларын бүгінде қарқынды бастап та кетті. Бұл туралы азаматтық бастамаларды қолдау орталығының өкілдері өткізген брифингте айтылды. Жеңімпаздар сарапшылық комиссия отырысында анықталған. Биыл ұйым 556 миллион теңгеге жуық қаражат бөлген. Алайда 5 тақырып бойынша өтініштердің сапасы төмен болуына байланысты жеңімпаздар әзірге анықталған жоқ. 13 қаңтардан басталған мына бүкіл конкурстың процедуралары соңына жетіп жатыр. Және де ертеңнен бастап біз мына бүкіл жобаларды іске асыруға әр грант алушылардың жоспары бойынша іске асыруға жұмысты бастайын деп жатырмыз. Өтініш берушілердің саны 229 ұйым құраған болатын, және де олардан 386 өтініш түскен болатын. Қазақ журналистикасының қаранары Қалыбек Атжан 63 жасқа келді. Соңғы 40 жылдан бері қалам ұстаған қарымды журналист. Соның 37 жылында телерадио саласында қызмет атқарды. Еңбек жолын журналист болып бастаған Қалыбек ағамыз журналист болып зейнет демалысына шығып отыр. Еңбек жолында 1985 жылы КСРО телевизиясы мен радиосының үздік атты марапатқа ие болған. Одан бері де талай жүлделер мен наградаларды алды. Тіпті мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың бірнеше мәрте алғысын алған ерен еңбек иесі. Қалыбек Атжанның еңбек жолы мен өзге де жеңістері туралы келесі материалымызда. Бір салада табан аудармай қызмет етіп зейнетке шығу екінің бірінің қолынан келе бермес, әсіресе теле журналистика саласында. Белгілі журналист Қалыбек Атжан еңбек жолында жеке мүдденің қамын екінші орынға қойған азамат. Сондығынан қолына ұстаған қалам микрофонымен зейнетке шығып отыр. 1978 жылы Қазақ мемлекеттік университетінен журналист мамандығын алып шыққаннан кейін Лениншіл Жас газетінің, 80 жылы Қазақ радиосының, 1998 жылы Хабар агенттігінің тілшісі болды. Сол уақытта оңтүстік Қазақстанның меншікті тілшісі болып, аймақтың тыныс тіршілігін барын бар, жоғын жоқ деп ашық жеткізген, алдынан ешкімді өткізбеген адуынды тілшінің өзі болды. Қалыбек Атжан, Ағабек Қазанбай, Хабар агенттігі, оңтүстік Қазақстан облысынан. Міне осы дауыс көп көрерменнің есінде шығар. Сол уақытта бұл дауыстан көрерменнің айызы қанса, атқамінерлердің жүрегі шайлығатын. Өйткені жеке мүддені күйттемейтін тілшімен тіл табысу қиын. Бұл тұрғыда қасындағы таспагері Ағабек Қазанбайдың айтар естелігі көп. Қалыбекпен мен бірге жұмыс жасаған кезде 14 облыс бізге жетермейді ғой. Ол кезде норма әр тілшілер қосына 12 сюжет дайындауда. Біз айына 32, 35, 37 сюжетке дейін беретінбіз бір айда. Кейде одан да көп. Тілшілік тіршілігінен алыс кетпей аймақтағы екі бірдей телеарнаны басқарды. 2002-2008 жылдар аралығында көркемдік және мазмұндық жағынан төмендеп кеткен Қазақстан Шымкент арнасын бірінші орынға шығарды. Тура осындай жетістігін кейін Қазақстан Тараз арнасына басшы болып барғанда тағы қайталады. Өйткені журналистік қызметіндегі басты ұстанымы біреу. Көрерменнің нағыз көзайымына айналу үшін теледидар кешегі сөйлеу соқпақпен жүрмеу керек. Ол ертеңгі болашаққа, ертеңгі тіптен бір сүгінге қарау керек.
Рас, ақпарат құралдары ішінде телевизия тез жетіліп жаңарып отыруды қажет етеді. Оған ілесу, түрленіп түлеп отыру шығармашылық ұжымға байланысты. Мәселен, тілші репортажында стендап деген болады. Ол камера алдында оқиғаны тілшінің өзі баяндауы. Міне сол стендапты Қазақ телевизиясында тұңғыш рет жасаған Қалыбек Атжан 1994 жылы Ташкент қаласында. Әрине, бұл уақыт жаңа қоштасу, өйткені алдағы күзде, яғни 42 айында Өзбекстанның Қазақстандағы күндері өтетін болады. Осыдан кейін талай стендаптармен оқиғаны жедел әрі түсінікті жеткізген Қалыбек Атжан атын талайдың есінде қалдырған Тарланның өзі болды. Ал мына стендаптарын Қытайда 2015 жылы түсірді. Қара жорға биін билеу бұл мектепте дәстүрге айналып кеткен. Яғни ол негізінен мынау сабақтардың арасындағы үлкен үзіліс атқарылады. Соңғы 4 жылдан бері арнамыздың аймақтағы тілшілерінің жетекшісі болды. Ұлттық арнаның аймақтағы тілшілер қосыны тек каналдың ғана емес, мемлекеттің стратегиялық нысаны. Елбасы саясатының аймақтарда дұрыс насихатталуына облыс тілшілері де жауапты. Сондай талапқа сай болуға тілшілерді бабына келтіріп баптай білгенде Қалыбек Атжан. Қазақтың ауызекі тілін келістіріп қолданып, сол арқылы сюжеттің шұрайын арттырып, өзімізге қайтаратын. Стильдік келбет сақталған, өз ойын, өз көзін, бірақ әдемі бір жиынтық сипатқа ие болған мәтін тиетін қолымызға. Еңбек жолында жұқарған жүйкемен төгілген тер еш кеткен жоқ. Әріптестері ұжым болып құттықтады. Корпорация басшысы Ерлан Қарин алғысын білдіріп құрмет көрсетті. Бірақ Қалыбек Атжанның зейнетке жеткен тек жасы ғана, ал зейіні мен күш-қуаты әлі бойында. Сол себепті ағамыздың ендігі мекені мен тұрағын ескере отырып, өз репортажымды былай аяқтауды жөн санадым. Оңтүстік қашанда қонақжай келеді. Оңтүстік қашанда ауасы жылы, адамдардың көңілі шат-шадыман келеді. Баршаңызды оңтүстіктен, Шымкент шаһарынан күтеміз. Келіңіздер ағайындар. Ғабит Ұзақбай, Қазбек Маңбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Құрметті көрермен, мәселе бағдарламасы ертеңгі санында республикадағы тас жолдардың жағдайын тілге тиек етеді. Біздегі автожолдардың сапасы мен халықаралық стандарттарды салыстырып, батпақ жолда тәуліктеп тентіреп қалатын қандастарымыз бен отандастарымыздың өмірін жалмаған апаттардың себебін бүгін-шүгесін үйден көрсетпек. Ендеше ертең кешкі сағат 20:00-де назарларыңыз ұлттық арнада болсын. Ал мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын, аман сау болыңыздар.